жол. Ромачковлар 8 сентябрь иртесінде сойлауға барып фотоға түше, аны социал шилтерге орнаштыра, әкешен қуанышлы хабар келіп еріше. Лилия білен Руслан, ғойля білен сойлыйбыз фотоконкурсы жеңушілері. Лада Веста автомобилі оларынықы. Руслан білен Лилия 16 ил бірге ғымрите, ғойля башлығы яңған сүндіруші болып ішілеген. Хотыны ОПАС Башқарма комитеті жетекшісі орын басары. Үш бала тәрбиелілер, екі қызлары мәктепте оқи, әулары боқшаға ері. Жеңушілерінің есімлерін иғлан еткен вақытта Руслан мұншада болған. Телефонына көп шолтыратулар һәм хәбәрләр келгеш, яңған шыққан деп ойлаған. Бала шолып кірділер, олар көріп алдығандар да, и бізге шындай радостный хәбәр. Фотоконкурста қатнашырға оларға ортаншы қызлары тәғдім ете, шынки айфон ұтарға үмітленген бола. Оларыны тағында қиметлі приз күтіп тұрған. Бірінші хотел айфон. Айфон выиграть, и они ейтті менде, они ее бұл конкурста қатнаша біз деді менде, а павлян шахи болды қынды, и біз не могли это все себе оставить. Так получилось, что мы машину выиграли. Татар беду тұтып қарамыша, шанмай деген көбік шамап көрет, шанмадық. Ну, анар сыңынды міне, савремейм деген көбік уже нендейдір. Шынанда біз аттық деген хислер. Машинаны дәулет автоинспекциясында тіркеп номерлар алғаш, ғойлелері білен ел итерге барырға планлаштыралар. Бүгін ғойле ОПАСқа яқынларын сүйіндірірге ашықты. Балалар күтелер, бізді әтенер күтелер. Бұл шатлықлы хабар өз білен, қалғанлар білен, туғанлар білен, дұслар білен ортақ ташабыз. Инзиле Хусейнова, Гүлназ Ғиниятова, Алмаз Зиятдинов, Яңа ғасыр каналы.